Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 5-ші тақырып мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің нысандары. Екі дәріс жоспары екі сұрақты қамтиды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің нысандары бұл бірінші сұрақ, екінші сұрақ мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің түрлері. Қоғамдық маңызы бар мәселелерді шешу үшін мемлекет пен жекеменшік сектор арасындағы өзара қарым-қатынастың терең тарихы бар. Алайда мемлекеттік жеке әріптестік соңғы 10 жылда өзекті бола бастады. Бір жағынан қоғамдық экономикалық жағдайдың ауырлауы мемлекеттің қоғамның маңызды функцияларын атқаруын қиындады. Екінші жағынан бизнес инвестициялау үшін жаңа нысандарға қызығушылық танытады. Мемлекеттік жеке әріптестік мемлекеттік меншігіндегі стратегиялық маңызы бар нысандарды жекешелендіру бағдарламаларын ұсынады. Жалпы мемлекеттік жеке меншік әріптестік бұл өзара тиімді шарттар негізінде қоғамдық маңызы бар мәселелерді шешу үшін мемлекет пен бизнестің орта және ұзақ мерзімді өзара қарым-қатынас формаларының жиынтығы. Мемлекеттік жеке меншік әріптестігінің базалық нысандарының ішінен негізгі түсіндірмелер ретінде келесілерді атауға болады. Біріншісі, орта мерзімді және ұзақ мерзімді қарым-қатынастар. Екіншісі, мемлекеттік жеке әріптестігіндегі тараптар мемлекет және жеке секторлармен ұсынылған. Келесі, мемлекеттік жеке әріптестігіндегі тараптардың өзара әрекеттестігін белгілі келісім шарттар арқылы дайындау. Кеудан кейінгісі тәуекелдерді, пайданы, құқықтарды және міндеттерді әріптестер арасында өзара тиімді бөлісу және мемлекеттік жеке әріптестік объектісі бойынша жеткен нәтижелігін мемлекеттік сектор арқылы айқындау. Ереже бойынша мемлекеттік жеке әріптестігінде мемлекет жеке меншік бизнес жобаларына қосылмайды. Керісінше, мемлекет бизнесті қоғамдық маңызы бар жобаларға қатысуға шақырады. Кең мағынада экономика және мемлекеттік басқарма саласында мемлекеттік жеке әріптестік негізгі формаларына келесілерді жатқызуға болады. Атап айтсақ, мемлекет пен бизнес арасындағы қарым-қатынастың кез келген өзара тиімді формалары, мемлекеттік келісім шарттар, арендалық қатынастар, қаржылық арендалар, мемлекеттік жекеменшік кәсіпорындар, өнімді бөлісу туралы келісімдер және концессиялық келісімдер. Мемлекеттік жекешелік әріптестік жүзеге асырылу тәсілі бойынша институционалды және келісім шарттық болып бөлінеді. Мемлекеттік жеке әріптестік түйінді нышандары мемлекеттік және жекеше әріптестіктің міндетті бары болуы, мемлекеттік жеке әріптестік жасасқан шартының бар болуы және мемлекеттік жеке әріптестік жобасын іске асыру үшін ресурстарды біріктіру екі тәсіл ішінде тән қасиет болып табылады. Жобаның тұсырымдамасын конкурстық құжаттаманы әзірлеу бойынша, конкурстық рәсімдерді өткізу бойынша талаптар көрсетілген мемлекеттік жеке әріптестік тәсілдері үшін бірдей болады. Жоба мемлекеттік жеке әріптестік шартының бір жағынан іске асырылғанда келісім шарттық мемлекеттік жеке әріптестік қолданылады. Институционалды мемлекеттік жеке әріптестік бойынша жобаны іске асыру мемлекеттік жеке әріптестік компаниясымен жүзеге асады. Институционалды мемлекеттік жеке әріптестік түйінді нышаны мемлекеттік және жеке әріптестермен акционерлік қоғамның немесе жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің ұйымдық құқықтық нысанында, онда әріптестер жиынтығында дауыс беретін акциялардың 100%-ға ие болатын заңды тұлғаны құру болып табылады. Мемлекеттік жеке әріптестік компаниясының айрықша мақсаты мемлекеттік жеке әріптестік жобасын іске асыру болып табылады. Осы жерде жобаның институционалдық сұлбасында көзге түсетін айырмашылықтар болады. Келісім шарттық құрылымда да айырмашылықтар болады. Егер де мемлекеттік жеке әріптестік шартын
инвестициялық келісім ретінде қарастырсақ, институционалдық мемлекеттік жеке әріптестік шартында мемлекеттік және жекеше әріптестер арасындағы корпоративтік қатынастарды реттейтін акционерлік келісімнің қосымша элементтері болады. Компанияда өз үлесін өзгертуде әріптестердің мүмкіндігі немесе жобаны іске асырудан шығуды мемлекеттік жеке әріптестік туралы заңның 52-ші бабының 4-ші тармағында қарастырылған опциондар тетіктері арқылы жүргізіледі. Мемлекеттік жеке әріптестік түйінді нышандары мемлекеттік және жекеше әріптестің міндетті бар болуы, мемлекеттік жеке әріптестіктің жасасқан шартының бар болуы және мемлекеттік жеке әріптестік жобасын іске асыру үшін ресурстарды біріктіру тәсілдермен жүзеге асады. Жобаның тұжырымдамасын конкурстық құжаттаманы әзірлеу бойынша, конкурстық рәсімдерді өткізу бойынша талаптар көрсетілген мемлекеттік жеке әріптестік тәсілдері үшін бірдей болады. Жоба мемлекеттік жеке әріптестік шартының бір жаны іске асырылғанда келісім шарттық мемлекеттік жеке әріптестік қолданылады. Институционалды мемлекеттік жеке әріптестік бойынша жобаны іске асыру үшін мемлекеттік жеке әріптестік компаниясымен жүзеге асады. Мемлекеттік жеке әріптестік туралы заңмен келесі келісім шарттардың түрлері қарастырылған. Яғни, концессия, мемлекеттік мүлікті сенімгерлік басқару, мемлекеттік мүлікті жалдау, лизинг, технологиялар әзірлеуге, тәжірибелік үлгі дайындауға, тәрбиелік өндіркәсіптік сынауға және аз сериялы өндіріске жасалатын шарттар, өмірлік цикл келісім шарты, келесі келісім шарт және өзге де шарттардың нысандары. Сол немесе басқа да келісім шарттың түрін таңдау мемлекеттік жеке әріптестік объектісінен тәуелді болады. Мысалы, келісім шарттың түрін айқындау кезінде негізгі ұсынымдардың бірі болып табылады. Оларға атап айтсақ, егер әлеуметтік инфраструктураның және тіршілікті қамтамасыз ететін объектілерді құру және пайдалану болса, онда концессия шарты болуы мүмкін. Екіншісі, тиімді пайдалануды талап ететін мемлекеттік мүліктегі барлық объектілер бойынша мемлекеттік мүлікті сенімгерлік басқару мен мемлекеттік жеке әріптестік шарты болуы мүмкін. Келесіде, салуға болжанбаған жобаларды жоспарлаған жағдайда жекеше мүліктің объектісін қолданғанда жекеше әріптестің мүлігін жалдауда жеке әріптестік шарты болуы мүмкін. Келесінде, жекешеден жобалаудан пайдалануға дейінгі толық циклды жұмысты талап ететін объектілер бойынша өмірлік циклды келісім шартты қолдануы мүмкін. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.